Ассалаумағалейкум, құрметті оқушылар. Бүгін біздің 14-ші сабағымызға қош келдіңіздер. Біз алдыңғы видеоның тестін жалғастыратын боламыз. Біз алдыңғы сабақта 10-шы есепте тоқталдық. Енді соны шығарайық. Қараңыздар, 10-шы есепте бізде қысқарту керек. Ықшамдандар дейді, өрнекті. Яғни енді қысқарту керек біз оны. Қысқартқанда біз қалай қысқартамыз? Бөлінетіндерді бөле жіберсек болады, немесе бірдейлерді алып тастасақ болады. Өйткені бірдей сандар, бірдей өрнектер бір-біріне бөлінсе, ол өздері енді бірге тең болады. Қараңыздар, мұнда бізде 33 бар және 11а бар. 33а және 11а. Екеуі де как раз минус. Мен минустарын алып тастайын. Минустарын алып тастайын. Сосын сандардың өздерін алып тастайын. Өйткені 33а бөлінген 11а ол бізде тең болады 3-ке, соны үстіне 3 қалады. Енді қараңыздар, жалпы неге біз мұнда сразу қысқарта берсек болады? Өйткені бүкілдердің арасындарында бізде көбейту бар. Плюс немесе минус кездестірсек, болды, біз сразу енді міндетті түрде уже ойлану керек, өйткені есеп басқаша шығуы мүмкін. Енді қараңыздар, мұнда b мен b кетеді, сосын мынау 6-да 5, 6,5 және 1,3 қысқарады деп ойлаймын, мен. Неге? Өйткені қазір тексеріп көрейік, 5 болады. Дұрыс, 5 болады. Сонда бізде үстінде 5, үстінде 3, минустары жоқ. Енді сонда бізде олай болады. 5-ті 0,5-ке бөлсек, немесе 5-ті 0,5-ке бөлсек, неше шығады бізде? Енді 10-ға бөлсек 50, мұнда 5 болады. Жауабы 10 болады. 10. Енді сонда бізде 3 пен 10 қалды. 3 көбейту 10 бізде 30 болады. Осылай. Қараңыздар, түсініксіз болуы мүмкін. Қазір 11-ші есепті түсіндіріп кетейін. Өйткені мүмкін көбісі түсінбей қалған шығар. Қараңыздар, мұнда мен екеуін таңдап аламын қазір. Тура сол есеп. Просто сандар ауысқан. Осы екеуін мен таңдап алайын қазір. Осы екеуін. Минус 88аб бөлінген минус 4аб. Қараңыздар, абылары кетеді сразу. Минустары кетеді. Енді қараңыздар, 88-ді 4-ке бөлсек, бізде 22 шығады. 22 шығады. Қараңыздар, бізде енді былай қалды. 22 көбейтілген 9,3 бөлінген 3,1 көбейтілген минус 6,6. Осылай қалды. Көрдіңіздер ме? Ықшамдар деген осыны ықшамдау дейтін сөзді осыны білдіреді. Көрдіңіздер, біз есепті оңайлатып жатырмыз, есепті кішірейтіп жатырмыз немесе. Енді ары қарай тоже біз таңдап алайық қазір. Мынау 9,3-ті және 3,1-ді қысқартсақ болады. Мұнда 3 қалады, астында 1 қалады. Енді қараңыздар, 3 пен 6,6-ны қысқартсақ болады. Сонда бізде 22 бөлінген, қараңыздар, астында минус 2,2 қалады ғой. Көрдіңіздер ме? Енді 220-ны біз минус 22-ке бөлеміз. Неге мен 220 деп қалып жатырмын? 22 мен 220-ның арасы қандай? Негізі айырмашылығы 10-да, 22-ні 10-ға көбейтіп жіберсек, бізде 220 шығады. Неге мен үстінде астында көбейтіп жатырмын? Өйткені мынандай 10-дық бөлшекке бөлу ол андай ыңғайсыз, сондықтан мен осындай әрекет жасап жатырмын. 22 бөлінген 2,2 болсын, мысалы минуссыз. Енді былай жазамын, 10 мен 10-ды жазамын. Мынау негізі 1-ді береді ғой, өзі. 1-ді береді. Енді біз қараңыз, көбейту 1 деп жатырмыз. Көбейту 1 негізі қандай ғой? Біздің есебіміздің шартын өзгертпейді ғой. Біздің есебіміздің мәнін өзгертпейді. Сандар бүкіл тура сондай қалады. Өйткені негізі 1, бірақ біз оны қолданып жүреміз мұнда. Біз 220 деп, және астында 22 деп жазамыз. Түсінікті болған деп ойлаймын. Енді жауабы минус 10 болады, сонда. Жауабы минус 10 болады. Жауабы А. Енді 12-ші есепке көшейік. 12-ші есепте бізде модуліміз бар. Модуль
И бізде екі жауап көрдіңіздер ме? Бізде екі жауаптар бар мұнда. Қараңыздар. Ойбай, кешіріңіздер. Так, мұнда мен мынау бөлшектерді былай бөлулерді бөлшек ретінде жазам. Маған сөйтіп ыңғайлырақ, және есебіміз былай сәл басқаша болады. Мынау 2,3-тің алдындағы таңбасы плюс қой. Плюс болғандықтан ар жаққа теңдеудің ар жағына жіберсек, ол минус болып кетеді. 5х минус 24, әлі біз мынау модульдарын ашпадық. 6,8 тең болады. Мұнда 1,7, енді көбейтіп жіберу керекпіз біз. 5х минус 24 модульда тең болады. 1,7 көбейтілген 6,8. Бұны көбейту қиын негізі. Калькулятормен көбейте салайын қазір. Қараңыздар. 1,7 көбейтілген 6,8 тең 11,156. 11,156 шығады. Сонда біздің есебіміз осындай болады. Үстінен жазып жіберейін. 5х минус 24 модульда тең болады 11,156. Енді былай жазайын. Мына модульдарын ашып жіберейін, бірақ модульді ашсақ бізде екі жауап болуы мүмкін, минуспен болуы мүмкін. Енді осыны шығарайық. Мына жақта екеуі де минус 24 болғандықтан, үсті асты, біз мына жаққа жібергенде ол плюс 24 болып барады. Енді қараңыздар, сізде сонда осындай болады. 11,56 плюс 24 және минус 11,56 плюс 24 болады. Енді осы екі жағдайды қарастырайық. Мұнда қосып жіберсек бүтіндері қосылады. Сонда 35,156, мұнда керісінше 13,156 шығады. Енді біз екі жағында 5-ке бөліп жіберейік. Сонда бізде x1 тең болады 35,156 бөлінген 5. x2 тең болады бізде 13,156 бөлінген 5. Бұны біз калькуляторға салайық, Қараңыздар. 35,156 бөлу 5. 7,100 мұнан 112. Сондай жауап бар ма? Сондай жауап жоқ екен. 7,112 дейтін. Так. Мынау астыңғы ше. Оқушылар, кешіріңіздер, мұнда керісінше болады ғой. Сіздерде былай болады. Қараңыздар. Кешіріңіздер, сәл невнимательмін. Мұнда керісінше былай болады. 6,8 бөлінген 5х минус 24 көрдіңіздер ме? Мынау біздің модуліміз керісінше астыда тұр. Бөлімде тұр. Енді қатты ешіне кетпейді. 6,8-ді бөлеміз 1,7-ге. Тең болады 5х минус 24. Енді қараңыздар. Дайтынан бөліп жіберейік. Біз бағана көбейттік, енді бөлу керекпіз. 6,8 көбейту 1,7. Тең 11,50. Жоқ, біз көбейттік, қайттан. 6,8 бөлу 1,7. Тең 4-ке. Енді дұрыс. Қараңыздар. Сонда былай болады. Дайте үстіге жазайын. 5х минус 24 тең бізде 5-ке. Тең бізде 4-ке. 5х минус 24 тең бізде минус 4-ке. Қараңыздар. 5х тең болады 4 плюс 24. 5х тең болады минус 4 плюс 24. Енді x тең болады 28-ді 5-ке бөлсек, бізде бүтін сан шыға ма? 28-ді 5-ке бөлсек, 5 бүтін немесе 5,16,
5,16 болады. Екіншісі бізде x-тен, қараңыздар, мында 20 болады, x-тен 4. Сонда жауабы D вариант. Кешіріңіздер, сәл осындай жағдайларда болып тұрады. Есеп негізі оңай, көрдіңіздер ғой. Есеп оңай, бір жарым минутта шығарып тастайтын есеп қой негізі. Бірақ осындай невнимательный бір момент болып қалды. Осы жерде ғой. Қараңыздар, 6,18 мен енді кешіріңіздер басқаша жазып қойдым сіздерге. Келесі сабақтарда біз жалғастырамыз. Осы есептерді шығаратын боламыз. 17, 18, 13, 14 дейтін есептер. Неге осылай? Өйткені мен YouTube каналымда бір 12-ден көбірек видео болса, 12 минуттан көбірек видео шығып қалса, YouTube оны жүктемей қалады, білмеймін неге екенін. Жақсы құрметті оқушылар, келесі сабақтарда көріскенше.